Адели, ты очень музыкальная, очень ритмичная. Мен түшүнүп атасың ба? Очень гибкая девочка. Скажи, ты когда танцевала, тебе костюм не мешал? Тебе не тяжело в нем танцевать? Нет. Нет? Тебе было уютно, хорошо? Но мы тебя поздравляем. Ты очень такая и ритмичная. И мне кажется, что ты смогла показать то, что ты хотела выразить в своем танце. Тебе большое спасибо, успехов. Рахмат. Бұл костюмді өзің таңдадың бұл? Че? Я тіктір алған. Өзің үшін айтық түрің келді бі? Абдан жақшы, азаматсың. Анда Самат Эркембековқа бара ғой. Екінші студияда кесіптешім, мынау шул таланттарды тасып алып, аларменен маектешуді. Ай, Азамат, адеме қолды берші. Мен сені бой ұзын қызкен десем, ішіне кетірбайсың ба? Сен мендей тұрбайсың, телевизордан чоң көрініп, кішінекке көрінген бер жақтан, а? Адеме, бұл бейдің аты қандай, қазақша бей ме же қырғызша ол? Қырғызша. Қырғызша, а? А бейді кім үйретті? Назгүлде. А Назгүлде сіз қойып бердіңіз бе бейді, а? А бұл форма кімден идеясы? Назгүлденікі. Назгүлденікі. Назгүлде сіз оқушыларыңыздан адемені қандай қылып байқап қалдыңыз? Шул қыз билейді, шул қыз конкурсқа қатысады деп. Біз бұл ұшы Нарын шарындағы номер 13 Жапар Чолпонбаев атында мектепте ұшы биші қыздарым гран-прин алған. Ұшынды даярдан отқанда идеясы менен қошо келіп ат өле. Анан байқап қалып, ұшы бұл еле қатысып қалды биге. Адеме, бұйырса, жеңесің бе? Білбеймін. Білбеймін бе, жеңем деш керек? Жеңем. Жеңесің, ай, Азамат, игілік.